Суретчинин осы қоғамдағы орны бар ма жоқ па деген сұрақ қой. Қойылатын және бір сұрақтардың жиі қойылатын сұрақтардың бірі. Жалпы суретші дейтін ол осы қоғамдағы бір сондай сүзгі. Қоғамның ақ қарасын айтып бере алатындай ол бейнелеу өнер арқылы. Яғни ол сөзбен емес. Соны көрсететін, яғни қоғамның қазіргі мәдени деңгейін көрсететін кісілер деп есептеймін. Мен Сырлыбек Бекбутаев, заманауи суретшімін. Бүгін сіздерге таныстырмақшы болып отырған жұмыс ол фотоарт жанрында орындалған туындым «Дала өн» деп аталынады. Әр жұмыстың өз тарихы бар, бірақтан бұл жұмыстың тарихы өзінше қызық. Ең біріншіден бұл жұмыстың тарихы мен өнерден қол үзіп, бір 3 жылға дейін тастап қойып, содан кейін қайтып оралып келіп жасаған жұмысым. Енді қолым жүрмей, жаңағы ойда идеялар болмай, жаңағы креативтік ойлау дегеннен мүлдем махрым болып, былай айтқанда Құдай берген кішкене талантты алып қойды ма деген көңілде үрейде болған жаңағы кезең. Бұл үрейдің арқасында өте көп жұмыс жасап, эскиздердің қанша түрлі жаңағы алуан түрлі нелерін көріп, бірнеше нұсқаларын жасап, әрі қарап, бері қарап, ұзақ қосылған үңіліп отырып, сонда келген шыққан эскизден жасалған түсірілген фотография. Одан кейін бұл фотоарттың маған ұнайтын, жақсы көретін әртүрлі себептер бар. Оған жаңағы мұндағы жәлдегі орта, ол менің өзім туып өскен ортам, мен өзім бала кезден ойнап жүгіріп аунап өскен жер. Екіншіден мұндағы кейіпкерлер, мысалы мына кейіпкерлердің барлығы маған жаңа жеңге болады, көрші болады, туысқандық қатынасы бар. Оның ішінде мына екінші тұрған бұл менің анам. Ол кісіге деген жаңа махаббатым болуы мүмкін. Одан кейін бұл фотоарт өмірге келісімен жүлделі орындарға ие болып бас жүлде алды. Бас жүлдеден кейін көп көрмелерге қатысты, бұл көрмелердің көбісінде жаңағы негізгі беттерде тұратын болды. Одан кейін 2013 жылы Азияның тәуелсіз сыйлығы дейтін бар, Гонконгта өтетін. Сол көрмеге қатысып, онда финалист болып, ол жерде финалға шыққан жұмыстарды аукционда сатады. Сол аукционға қатысып, онда сатылып, енді бұл жұмыс енді мені барынша шабыттандырды. Соның арқасында болар, жалпы білмеймін, анаға анама деген, жалпы жеріме деген, әр суретші енді өзінің туып өскен жеріне деген бір махаббатын өнер арқылы көрсеткісі келеді ғой. Мүмкін соның әсері болды ма, мүмкін жаңағы жетістіктерінің әсері болды ма. Енді бір қанша факторлардың әсерінен мен бұл тақырыпқа қайта оралып 2014 жылы видео арт түсірдім. Видео арт кезінде де қанша қызықтар болады. Яғни бұл жұмыстарды суретке түсіремін, осылай бесіктерді көтеріп түсіресіздер деп жеңгелеріме, көрші апаларыма айтқан кезде ол кісілер қайтесің мұны дейді. Мен айтамын, сіздерді мен теледидардан көрсеткім келеді деп. Сосын енді ауыл дейтін кішкене былай информациядан қалыс қалып қойған жер ғой. Теледидардан көру олар үшін бір үлкен бір не жетістік деп есептейді. Яғни теледидарға
күн көрүнгөн чыгат деп эсептемейди алар. Алар айтат, азыр теледидарга чыккан адамдар алар бир сондай бир маңыздуу адамдар деп ойлойт. Содан теледидарга чыгарам силерди дейм, алар оган кубана-кубана келисип, бир жагынан бул кишилердин баары мени ката жакшы көрөт. Содан көп жумуштарымды мен бул кишилерге айтып түшүндүрөм, алар түшүнбөсө де бирок мени шын көңүлмен ден коюп тыңдайт. Яны заманауи өнөрдү өнөрдүн ичинде жүргөндөрдүн өзү түшүнбөсө де булар түшүнүүгө тырышат. Бир сол жактары булар. Сосын бул жумуштун мен башка жумуштарыма караганда анагурлум жогору баалайм. Айтып өткөндөй жана бир канча факторлор бар болгон. Онун жеринен баштап кейипкерлеринен таа концепциясы бар, тагы да онун жана сагынып келип кошулган өнөрүм сыяктуу. Сондай бир себептер менен бул жумушту мен өтө жакшы көрөм, жакшы баалаймын жана бул жумушка өтө жогору бир мән берем. Сүрлүм кезинде бул кишилер эн маган сурайт го, калай кийинип келейик, калай дайындаламыз. Яны кичкене әрлеп сырланып, мерекелик көйлөктөрүбүз кийип чыгабыз деп. Жок, калай жүрсүздөр? Калай күндөлүк кийинесиздер? Тек кана бесиктериңизди алып келе бериңиздер дейм. Яны бул кишилер осы мен бейнеме гана осындай бир образга түсүп өмүр сүрүп жүргөн адамдар эмес. Булар шын мәнинде өмүрлери осындай, яны шын мәнинде шынайы образдары осындай гана. Мен соларды көрсөткүм келди. Жалпы мына жерде бул фотографияда 4 әйел, оның 4 әйел белгіленген, бесік көтерген. Бұл бесіктері, бізде қазақтар айтып жатады, бесікті бос ұстамайды, анау мынау, енді әртүрлі сенім нанымдар бар ғой, енді біз шетке шегеріп қоюға тура келеді. Өйткені маған бұның негізгі графикалық сұлбасы қажет. Егер мен оны жабуы мен жауып қоятын болсам, оның тас көтеріп тұрған сияқты ма, бір сондай басқаша да бір мағыналарға ие болып кетуі мүмкін. Маған жа бесіктің қабырғасы, бесіктің конструкциясы дейді ғой, ол маған көрініп тұру керек. Одан кейін ол графикалық тұрғысынан да көзге сол линиялар арқылы өте жарасымды етеді. Ол бар. Одан кейін осы жазықтық, яғни Қазақстанның жерінің көбісі осындай жазықтық екені бәрімізге де белгілі. Яғни бұнда түскен тік түскен линиялар мен жаңағы көлденең түскен олардың көлеңкелерінің қатынасы барлығы ол композициялық құрылымдар. Былай қарағанда бір түсіріп ала салған сурет сияқты бұл. Негізінде жоқ, оның барлығын қолдан сен тұрғызасың, арақашықтықтарын, оның жаңағы қай бұрыштан түсіресің, қандай ракурстен түсіресің, оның барлығын алдын ала ойластырасың, барып сол жерде көресің. Енді біз суретшілер фотографтар секілді емес, суретші болғандықтан біз алдын ала эскиз жасаймыз. Тіпті фотография болсын, ол мейлі бір бейне сюжет болсын, видео арт дейді ғой біздің тілімізде. Видео артта да болсын, барлығында эскиздер жасалынады. Әлі кішігірім кадрлар жасалынады, суреттер салынып, ол қалай болады, қалай көрінеді, композицияны қалай алам, қайсысы қай жерде тұрады, олардың арақашықтықтары, ондағы қай жерде түсіретінімен және қандай кейіпкерлер болатынын да кішігірім өзімізге былай басымызда қалыптастырып аламыз. Одан кейін сол кісілермен келісіп, уақыттың барлығын белгілеп, сол жерге барып бір ыңғайлы уақытты жасап суретке түсіріп аламыз. Соның арқасында дайын жұмыс болады. Суретші ғана композиция ұстайды деген теріс қалыптасқан ұғым негіз. Барлық адам
киім үлгісінен бастап, жалпы жүріс тұрысынан бастап өзінің қарауы деген ол композициялық ұйымдастыруды. Мына жерде яғни әйелдердің көлеңкесі ол табиғи түрде түсіп тұрған көлеңке деп қарай салуға болатын еді. Жоқ, мен оны кішкене қосамын, созамын араларын. Өйткені менің композициямда мына соңғы жағын ашық қалдырып, сол мына тік көлденең түскен сызықтар арқылы сол композицияны толтырамын. Бұл не үшін қажет? Композиция дейтін жұмысты адамға көруге жеңіл қылады. Яғни ол көлеңке жарық арқылы адамның көзі картинадан сыртқа тысқа шығып кетпейді. Яғни осының ішіне сен алма кезек осы сызықтар көлеңке жарықтар арқылы осы картинаның ішінде сен көзің айналып жүреді кескіннің ішінде. Композиция дейтін сол үшін орындалады. Ол бейнелеу өнерінде өте маңызды, яғни бірінші орында алатын сондай бір негізгі заңдылықтардың бірі. Егер композицияң дұрыс шықпаған жағдайда ол сенің келесі әрекеттеріңе қарама-қайшылық тудыра береді. Қарама-қайшылық тудырмаған күннің өзінде оны саған ұзақ көріп бір ләззат алуыңа кедергі жасайды. Жалпы көлеңке жарығынан басқа бұның түстік жаңағы құрылымында алдын ала ойластырғам. Өйткені ол түсте болу жаңағы ақ пен қарамен шешу бұл композицияны шешкенде өте көмектесетін нәрсе. Яғни түсте әртүрлі түстер адам көзін алдайды. Ал ақ пен қарада сен тек қана композицияны дұрыстауға тырысасың. Ал бұл суретте менің сепия дейді, яғни ол енді ақ пен қара болғанда кішкене қоңырқай түсте қосылған. Ол біріншіден қоңырқай қылып алған себебім ол біздің қазақтың жерінің колориті сияқты дүние. Екіншіден фотография ол живопискеден гөрі маған бір графикаға жақындау дүние сияқты. Графикаға жақындау болғандықтан мен оны осындай линиялар арқылы шешкім келгендіктен оның жалпы түстегі тонын алып тастадым, сепияда түсірдім. Ол сол линияларыңның композицияның дұрыс қалыптасуымен өзінің бір несін береді, кішкене бір драматургиясы бар сияқты, театральный бір қойылым сияқты көрінеді жаңағы сепияда. Өйткені түстің аз болуы негізгі мән беру керек дүниеге қаттырақ соның пайдасын тигізеді. Егер бұны түрлі түстегі бояп тастасақ, ол кезде біздің көзіміз ойнап қуанып қарайды. Бірақтан негізгі айтпақ болған ойымыз екінші планда қалып қоюы мүмкін. Өз өзімізді қалай танимыз? Өз өзімізді тек қана тарих арқылы, өткен кісілердің жазбалары арқылы, қолтаңбалары арқылы танимыз. Біз кім болдық? Қайдан келеміз, қайда барамыз дегеніміз. Кейбір жағдайлар болады, біз суретшілер өзіміз санамен біле бермейтін, бірақ түйсікпенен жасалынатын дүниелер болады. Менің шығармашылығымның көпшілік деңгейі сондай жағдайда болады. Жалпы сұрақтар қойылады. Енді ол білгісі келген кейін қойылатын сұрақтар ғой, оны мен былай айтқанда кінәлатамаймын. Не үшін істедің, қалай істедің, неге керегі бар, не айтпақ болдың деген сияқты. Жалпы суретшілерде интуитивтік деңгейде орындалатын жұмыстар көп болады. Менің жағдайымда сондай. Жұмысымның көп пайызы деп айтуға болады, 60% мысалы сондай интуитивті орындалған жұмыстар. Маған енді көзіме ұнайтын, өзіме ұнайтын жұмыстар жасай беремін. Ол айтпатырмын ғой, сезінесің, қоғамды сезінесің бе, мүмкін соның арқасында пайда болатын дүниелер шығар. Кейбір жұмыстар болады, мысалы үшін оларға саналы түрде келесің. Яғни ол тақырыптың өте қажетті тақырып екенін білесің. Архивтерін көтеріп
бағытталған, яғни солардың идеологиясына жасалынған, солардың мысалысын бір көтергіміз келетін сол тақырыпта жұмыстарды істегенбіз. Ондай да жұмыстар болады, яғни саналы түрде жасалынатын. Және жиі қойылатын сұрақтардың бірі, неге бесік? Әйелдің жалпы жай күйін көрсеткен кезде оның қазан ошағы бар, басқа да ыдыс аяғы бар. Жалпы әйелге тиесілі элементтер көп қой деген сұрақ болады. Біріншіден, бесік бұл әйелдің еркектен орнын жоғары қойып көрсете білетін элемент ол. Қазір еркектер көп әйелдің тірлігін, жалпы әйелдің заттарын, жалпы әйелдің істейтін жұмыстарын барлығын әйелден асыра, әйелден өткізіп істей алатын еркектер бар. Бірақтан әйелді одан жоғары қоятын бір дүние ол бесік. Мен үшін бесік формасы қызық. Оның жаңағыдегі жаулығымен емес, жаулықсыз, яғни оның құрылымы қызық. Сол үшін мен оны алып қойдым. Мұндағы сол кездерде ойлап, осы нәрсенің бәрін, әйел тақырыбын көтерейін, мен осы феминизмді көтерейін деген сияқты ойлар болған жоқ. Жалпы маған көңіліме ұнады осы нәрсе. Істегім келді. Осы элементтерді мен өз шығармамда көрсеткім келді, пайдаланғым келді. Композициялық құрылымда көрінгендей қазақ даласында түсірілген жаңағы көп қазақтың көп жерлері жаңағы далалы жер, жазықтық жер. Соны сақтадым. Ол жердегі бірақ әйелдерді бейнелеген әйелдің рөлін көрсеткім келді. Және қазақ даласында жалпы әйелсіз өмір сүру қиындау сияқты. Менің өзім қазіргі таңда түсініп отырғаным бұл менің анама деген махаббатымды көрсеткен бір жұмысым болған шығар деп ойлаймын. Яғни өнерім арқылы мен анама деген махаббатымды паш еткім келген. Біздің аналарымыздың бізге қаншалықты уақытын бөліп, жалпы қазақ даласындағы адам баласы үшін әйелдің орны, әйелдің рөлінің қаншалықты ауыр бірақ маңызды екендігін көрсеткім келген. Өйткені біз анамыздың жұмысы менен әкеміздің жұмысын салыстырғанда әйелдің жұмысы көп деу секілді. Қазан ошақ бар ма, бала қарау бар ма, тістің де жұмысына керек кезде көмектесіп жүгіріп келіп көмектесе кететіндері бар. Жалпы сол бүкіл далада болып жатқан бір оркестр болса, соның бір негізгі орындаушысы осы ана сияқты, яғни ананың жұмысы. Қазанның сыңғыры мен баланың жылауы одан қалса, кейбір семьяларда күйеуінің де айғайы болып жатады. Барлығын соның төзіп, жалпы сол қоғамның дұрыс қалыптасуына негізгі рөл атқаратын ол ана орны болғандықтан. Мен солай деп ойлаймын, ана деп ойлаймын, сол ананың, яғни әуені ма, бесік жырынан бастап айтқан сенің кейінгі білмеймін, көзі тірі болса сенің барлық уақытында тілеуіңді тілеп өмірің дұрыс болуына қарасып жүретін кісі, айтқанда даланың әуенін шертетін кісі осы.